Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге үй жағдайында жасалатын наггетстердің рецептімен бөліскім келіп отыр. Жасалу өте оңай және де тез, көп уақытта алмайтын бұл наггетсылар өте дәмді, сочный және де өзіңіздің және де балаларыңыздың көңілін жаулап алатынына сөзсіз сенімдімін. Ал ісімізге кіріспестен бұрын әдеттегідей каналымның дамуына үлес қосып, міндетті түрде каналыма тіркеліп, видеом рецептім ұнап жатса, сіздерге лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Бұл наггетсті кез келген соуспен дастарханыңызға ұсынуға болады. Мен өзім қолдан чесночный соусты жасадым. Өте дәмді шықты. Оның рецептін келесі видеода салатын боламын. Ал бүгін наггетстердің жасалу жолын көрсететін боламын. Ал ісімізге кірісейік. Ең алдымен куриный филені барлығын бірдей қалыңдықта кесіп аламыз, және де кішкене бөлшектерге бөліп. Қалыңдығы бірдей болғаны жақсы, себебі бәрі бірге пісіргендіктен, біреу қалың, біреу жұқа болса, қалыңдары көп уақытта алуы мүмкін пісуі. Міне осылай барлығын кесіп аламыз. Менде шамамен бір жарты келідей куриный филе пайдаландым. Соның өзінен бір 25-30 шақты наггетсы шықты. Ең алдымен филемізді кесіп алғаннан кейін дәміне қарай тұз саламыз, жақсылап араластырамыз. Міндетті түрде есте сақтаңыз, филені қатты қысып не істеудің қажеті жоқ. Езіп, жайлап, қатты қолмен қыспай жайлап араластырыңыздар. Одан кейін қара бұрышты саламыз. Одан кейін паприканы саламыз, тағы да жақсылап араластырамыз. Негізі қасықпен араластыруыңызға да болады. Маған ыңғайсыз болған соң қолмен араластырдым. Барынша езбей, жақсылап араластыруға тырысыңыз. Міне осылай араластырып алғаннан кейін, одан кейін соевый соусты қосамыз, бір қасық қана кетеді. Онан соң бір жұмыртқаны жарамыз. Егер жұмыртқаңыз кішкентай болса, онда 2 жұмыртқа салуыңызға болады. Менде үлкен бір жұмыртқа. Жақсылап араластырдық. Және де оған ұн мен крахмал араласқан, қалай айтсам болады. Ұн мен крахмалды араластырдым, короче. Менің рецептім несімен ерекше? Менің рецептім бәрін кезекпе-кезек салып, араластыра саласын. Ал басқа рецепттерде бірінші ұнға батырып, одан жұмыртқаға батырып, одан қайтадан ұнға батырып, лучше сөйтіп отырғанша бәрін бірге араластырып, дәмі деген енді күшті болып шығады. Міне барлығын араластырып, соусымызды дайындағанша, немесе кішкене бір жарты сағат 20 минуттай қойып қойыңызға болады. Мен бұл аралықта соусты дайындадым. Қойып қойғаннан кейін, маринадымыз сіңгеннен кейін, панировочный сухариге аунатып, ештеңе қосудың қажеті жоқ. Басқа су немесе жұмыртқа, панировочный сухариге аунатып, осылай доскамызге тізіп шығамыз. Және де майымызды қыздыруға қойып қоямыз. Майымыз қызғаннан кейін жайлап пісіре бастаймыз. Майыңыз міндетті түрде филенің толыққанды батуы керек майға. Аз қылып құймауыңыз керек. Түсіндіре алдым ба? Міндетті түрде филе бату керек майға. Міне осылай барлығын бір жағын 1 минут, 2 минуттай қуырып, аударып, екі жағын қызарып піскенше осылай барлығын қуырып шығамыз. Ұн мен крахмалды не үшін қосады деп сұрақ туындап жатқан шығар. Ұн мен крахмалды қуыру барысында куриный филеміз құрғап кетпес үшін аунатамыз, араластырамыз ұн мен крахмалды. Міне көріп тұрғандарыңыздай жақсылап бәрін қызартып, қатты күйдіріп та жібермеңіз. Дайын болғаны негізі бірден білінеді, золотистый цвет болып, әп-әдемі болып. Барлығын міне осылай қуырып алдық. Менде жарты килограмм филеден бір 25-30 шақты наггетсы шықты. 30-ға жетпейтін шығар, 25.
Міне көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі, көз тартарлықтай сап-сары наггетсаларымыз дайын болды. Дәмін енді айта алмаймын. Егер сізге острый наггетсы ұнайтын болса, онда қызыл борщ қосыңыз міндетті түрде. Мен паприка шамалақ салдым, себебі балдарым жейтін болғандықтан. Міне осылай достар, егер рецепт ұнаған болса, міндетті түрде дайындап көріңіздер, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.